Демалыс күндері сауда орталықтарының маңынан көлік қоятын орын таппайсыз. Себебі автокөліктердің саны күн сайын артып келе жатыр. Бір ғана Астананың өзінде соңғы 3 айдың ішінде 48 мың темір тұлпар тіркелген екен. Бұл ресми статистика. Ал күнделікті қалаға келіп-кетіп жатқан көліктердің саны қаншама. Сондықтан автотұрақ мәселесін шешу керек. Бірақ қалай? Армысыздар, эфирде құрылыс жобасы бағдарламасы, және мен Хасен Молдабаев. Бүгінгі хабарымызда Астанада көп қабатты автотұрақтар қашан және қай жерлерде салынады? Осы туралы айтатын боламыз. Ресми статистикалық мәліметтерге сүйенсек, Астанада 275 мыңнан астам жеңіл автокөлік тіркелген. Бұл әртүрлі жастағы 100 қала тұрғынына 32 темір тұлпардан келеді деген сөз. Елордада әр үйдің ауласында шамамен 210 автомобиль тұрады. Яғни орташа есеппен алғанда тек көлік тұрағының өзіне 5000 шаршы метрден астам жер керек. Сондықтан көліктерді қоятын орын қашанда тапшы. Кейде бұл жетіспеушіліктің салдарынан тұрғын үй ауласының инфрақұрылымына зиян келеді. Машиналарға толы баспана аумағына арнайы техниканың, жедел жәрдем қызметінің немесе өрт сөндірушілердің өтуі қиындай түседі. Бүгінде Астанада 1000 адамға 350 автомобильден келеді. Яғни әрбір 4-ші қала тұрғыны темір тұлпар иегері десек те болады. Кейбір отбасыларында 2-3 көлік бар. Осыған орай автотұрақтарға деген сұраныс та күн санап артып келеді. Көлік қоятын орындарға қатысты құрылыс нормалары мен ережелеріне сәйкес талаптар бар. Әдетте паркингтер бір пәтерге бір орыннан шақталып салынады. Ал 2-3 автомобилі барлар тұрақты толтырып тастаса, бәріне бірдей орындардың жетпейтіні анық. Көлік жобалау ісімен айналысатын компания мамандарының айтуынша, ең алдымен автомобиль қоятын орындардың тапшылығы мәселесін емес, қоғамдық көлікті дамыту үшін оңтайландыру керек. Мәселен, автобустардың қозғалысы неғұрлым дамыса, көлік иелерінің саны соғұрлым баяу өседі. Алға қойылған мақсат темір тұлпар жүргізушілердің емес, жаяу жүргіншілердің жағдайын жасау болу керек. Біздің мақсатымыз әлемнің ірі қалаларындағыдай қоғамдық көліктерді дамыту. Осылайша біз автомобиль қоятын орындарға деген тапшылық мәселесін шешуді көздеп отырмыз. Мысалы, Мәскеу қаласының орталығында автотұрақтардың саны азайтылып жатыр. Десек те, қала ішінде автомобильдер санының өспей қоймайтыны анық. Астана халқының саны өскен сайын шаһардың да аумағы кеңейе түседі. Қаланың бұлайша дамуы экологиялық және тұрғындар үшін экономикалық мәселелердің туындауына келеді. Мысалы, жүргізушілерге Астананың қаһарлы қысында көліктерін күніне бірнеше рет қыздырып отыруға тура келеді. Мұның салдарынан ауаға тарайтын зиян заттардың шығыны өседі және автомобильдер жиі жөндеуді талап ететін болады. Сондықтан автотұрақтар, әсіресе жабық және көпқабатты паркингтер өзекті мәселенің шешімі бола алады. Көпқабатты автотұрақтарды салудан негізгі пайданы қала мен оның тұрғындары көреді. Біріншіден, бұл шаһарды көріктендіру мәселесін шешеді. Мәселен, көшелерде көліктер санының аз болғаны жаяу жүргіншілерге ыңғайлы. Өйткені орталық көшені жағалай тұрақтаған автомобильдердің кесірінен қаланың инфрақұрылымы дамымай, көлік қозғалысы тежеле түседі. Сондай-ақ Астананың климаттық жағдайына сәйкес темір тұлпарды жылы жерде сақтаған жөн. Бұл жүргізушінің шығынын азайтып қана қоймай, экологиялық мәселені де шешеді. Астана әкімдігінің мәліметіне сүйенсек, бүгінде қалада 329 тұрғын үй кешенінде жалпы сыйымдылығы 39 мың автомобильге шақталған көлік тұрағы бар. Астана әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының мәліметіне сүйенсек, болашақта елордада мемлекеттік жекеменшік әріптестік механизмі бойынша 41 көпқабатты автотұрақ бой көтереді. Бүгінде олардың үшеуінің орналасатын жері де анық. Жаңа паркингтердің алғашқылары Мәңгілік ел, Қабанбай батыр және Достық көшелеріне тұрғызылады. Біз қазір ұлттық кәсіпкерлік палатымен бірге инвесторлармен келіссөз өткізіп жатырмыз. Әр жоба әртүрлі болып келеді. Маркетингалық зерттеу бойынша оның қай жерде орналасқаны және де мысалға қасында қандай басқа қандай көлік тұрақтар бар ма жоқ па соның бәрін зерттей отырып оның бағасы да белгіленеді. Үкіметтен қаражат бөлінбейді бұған. Бұл 100% инвесторлардың қаржысына жасалатын жобалар. Болашақта көлік қоятын орындар қандай болады? Бұған Экспо көрмесі үлгі болмақ. Себебі көлікпен келетін қонақтарға арнайы автотұрақтар қарастырылған. Оларға автоматтандырылған басқару жүйесі енгізілмек. Яғни сіз көлік қоятын орын туралы алдын ала ақпарат алып, тапсырыс бере аласыз. Көптеген құрылыс компаниялары көлік қоятын орындарды салу үстіне үлкен жауапкершілікпен қарайды. Кейбір тұрғын үй кешендерінде автомобиль тұрақтары астыңғы бірнеше қабатқа орнатылса, кей баспаналардың жанынан салынады.
Айта кетейік, олардың барлығы жылытылады. Көлік орындарының саны мен сапасын реттейтін тиісті құрылыс нормалары мен ережелері де бар. Ережелерге келетін болса, құрылыс нормалары мен талаптарына сай 4-ші санат тұрғын үй пәтерлерінің 70% жабық паркингпен қамтамасыз етілуі тиіс. Ал 3-ші санаттағы баспана көлік орындарымен 120% жабдықталады, яғни 100 пәтерге 120 орын болады. 2-ші санаттағы үй тұрғындары болса, 200% автотұрақ орындарымен қамтамасыз етіледі. Ал 1-ші санат үшін бұл көрсеткіш 200%-дан асады. Осындай автотұрақ кешенін тұрғызу үшін біріншіден мемлекеттік СНИП-тарға жүгіну керек, екіншіден мемлекеттік нормативтарға сүйену керек. Бір автотұрақ орны 3 миллион теңге қаржыны құрайды. Біздің автотұрақ кешеніміз 664 автокөлік орнына құрастырылған, салынған. Шаршы метрі 23 мың шаршы метр. Егер де біз жай көліктерді алсақ, олардың ені 2 метр болса, көліктердің арасы 1 метр ашық болу керек. Ал мүгедектерге сыныптар сәйкес келсек, олардың арасы 3,5 метр ашық болу керек. Тұрғын үйден бөлек тұратын көпқабатты автотұрақтардың құрылысы аса қиындық тудырмайды. Ал баспана ішінен орын алатын паркингті салуда біраз мәселелер туындайды, дейді сарапшылар. Үшінде автотұрағы бар көппәтерді тұрғын үй кешенінің құрылысы кезінде инженерлік желілерді тарту қиын. Өйткені сымдарды жабық паркингтің ішіне орналастыру оңай емес. Паркингті салу үдерісіндегі ең негізгі жұмыс бетонды төсеу болып табылады. Астаналық көлік бойынша басқарма мамандардың есебіне сәйкес, тас жол жиегіне немесе жол бойына тұрақтаған бір көлік сағатына 720 автомобильдің қозғалысын тежейді екен. Тұрғын үй ауласына тұрақтаған көліктің де адамзатқа тигізер пайдасы жоқ. Олар тек тұрғындардың денсаулығына ғана емес, өміріне де зардабын тигізеді. Жедел жәрдем қызметінің, өрт сөндіру техникаларының немесе тәртіп сақшыларының жолда бейберекет тұрған автомобильдердің кесірінен баспана ауласына өте алмаған кездер қаншама. Сондай-ақ далада ойнап жүрген балалардың көлік астында қалу қаупі жоғары. Сондықтан тұрғындар көп қабатты автотұрақтарға ақы төлеп, қызметін пайдалануға дайын. Міндетті түрде одар керек, көп деңгейдегі бірнеше қабатты автотұрақтар. Үйдің астындағы автотұрақтың бағасы әрқашанда кішкене қымбаттырақ, мына көп деңгейдің көп деңгейлікпен салыстырғанда 1,000-1,500 теңгеге айырмашылығы бар. Көп деңгейлі автотұраққа балаларымның көлігін қойғанына 2 жылдан асып кетті. Көп деңгейлі автотұрақ керек. Бұл автотұраққа 6,000 төлейміз айына. Бұл деген енді дұрыс нәрсе. Көп үйлерде паркинг вообще жоқ. Мысалы, қалада кептелістің болу себебі де сол деп ойлаймын, өйткені паркинг жоқ болғаннан кейін адамдар жол жиегіне қойып отырады машинасын. Көп қабатты көлік тұрақтары Қазақстанның ірі қалаларында барынша тез пайда болуы тиіс, дейді мамандар. Бұл жолдағы кептеліс мәселесін шешіп қана қоймай, шағын және орта бизнестің дамуына серпін береді. Мемлекеттік жекеменшік әріптестігі механизмі бойынша сіз қаражатыңызды осындай көпқабатты автотұрақ салу ісіне сала аласыз. Мұндай кәсіп көзі өте тиімді. Мәселен, коммерциялық мақсатпен паркинг ішінен көлік жуу қызметі сияқты өзге де бизнес орындарын ашуға болады. Бүгінде мемлекет жекеменшік кәсіпкерлікпен әріптестік негізінде жұмыс жасағысы келетіндермен келісімге отыруға дайын. Сондай-ақ баға саясатына ешкім араласпайды. Инвестор нарықтағы жағдайға қарап көлік орнының қанша тұратынын өзі бағалайды. Көп қабатты автотұрақтардың әдетте адам саны көп шоғырланған жерлерде салынатынын ескерсек, оған деген сұраныстың үнемі жоғары болатыны сөзсіз. Ең бастысы, көліктер жолда тұрып, ірі немесе арнайы техниканың қозғалысына бөгет жасамауы тиіс. Көп қабатты автотұрақтардың құрылысы немесе осы кәсіпкерлік кеңістігінің дамуы тас жолдардың тозуға төзімділік көрсеткішін де арттырады. Ең алдымен көп қабатты паркингтер халық саны көп шоғырланатын жерлерді көлік орындарымен қамтамасыз ету үшін қажет. Көп қабатты автотұрақтар кез келген мегаполистің болашағы. Астанаға халықтың көп келуіне байланысты мұнда көліктер саны да күн санап артып келеді. Сондықтан елордада автотұрақтарды көбірек салған маңызды. Егер сіз мұндай бизнес идеяны қолға алғыңыз келсе, онда мұның тиімді екенін ескеріңіз. Эфирде болған құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Хабарымыздың электрондық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.